алдағы жылы Батыс Қазақстан облысындағы жолдар жөндеуге 5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Соның арқасында Шыңғырлау, Қаратөбе, Жаңағала аудандарына апаратын жолдарға асфальт төселіп, Ақжайық өңіріндегі көптен түйіні тарқамай жүрген түйткіл оң шешімін табатын болды. Бірақ Жәнібек пен Бөкей ордасы аудандарына жөндеу кезегінің жуықта жетер түрі жоқ. Өйткені аймақтағы облыстың маңызы бар жолдардың 80%-ына әлі күнге дейін асфальт төселмеген. Қазір облыстағы 12 ауданның тең жартысына жайлы жолмен қатынау арман болып тұр. Сол себепті үкімет биыл Бөкей ордасы ауданындағы Сайқын, Бесен, Өнеге жолын республикалық маңызы бар жолдардың қатарына енгізді. Парламенттегі осы аймақтағы сайланған депутаттар Қазақстан темір жолы компаниясының басшыларына пойыздардың 10 жылдан бері Жәнібек пен Сайқын станцияларына тоқтамай өте шығатын және оларды міндетті түрде аталған бекеттерге аялдату қажеттігінде айтқан болатын. Депутаттар осы мәселе бойынша Қазақстан темір жолы басшылығымен келісімге келді. Сосын тағы бір жақсы шешілген мәселе ол мына Сайқын, Бесен, Өнеге жолын жергілікті деңгейден республика деңгейіне беріп отыр. Ол да бір жақсы жағдай. Ал енді мына ең қалған мына үш аудан, ол мына Қазталық, сол жаңа айтып отырған Бөкей орда, Жәнібек, ол республика деңгейіндегі жол, оған қаржы сол неден беріледі, республика бюджетінен беріледі.